Бауырма көрермен, бүгін біз қазақ қоғам үшін маңызды мәселелердің бірі атом электр станциясы хақында әңгіме өрбітетін боламыз. Қазақ халқы атомнан аз зардап шеккен жоқ. Бұл мәселе төңірегінде барлық мамандардың пікірлі тыңдалуы тиіс деп есептейміз. Бүгін бізде қонақта Чернобыль ардагерлері одағының төрағасы қоғам қайраткері Халел Төреғалиев мырза. Қош келдіңіз. Халел Мұхитұлы, АЭС төңірегінде баспасөз бетінде аз айтылып жатқан жоқ. Жалпы бұл бастамаға сіздің көзқарасыңыз қандай? Және мына Чернобыль апатын көзімен көрген сіз басқарып отырған одақтың мүшелерінің пікірі қандай? Қойған сұрағыңызға рахмет. Шынында да баспасөзде, теледидарда көп мәселе көтеріліп жүр. Атом электростанциясы құрғанда ең көп істегені 20-25 жыл істейді. Одан 50 жылдай оны консервацияға қойып, оның жыл сайын қарап тұрмаса, зияндары шығысы көп оны тағыды. Экономика саласына қарағанда, айтады ғой, орыс тілінде рентабельность жоқ оны. Ол бір мәселе. Экономика саласына қарағанда. Адамның халыққа, халықтың денсаулығына терең қарап, оның қандай несі бар оны. Бізде өзімізде Қазақстанда өкінішке орай мамандар жоқ. Атом саласында сондай реакторды істейтін, осы салада дайындайтын не жоғары білімі де жоқ ондай. Келгенде оның бәрін заказдарын алатын, дайындайтын бәрі Ресей. Ресей болмаса, соңғы кезде біз қарасақ баспасөзден жапондардың мамандарымен келісіп жатырмыз деген мәселелер. Жапондардың өздерін елін жөндеп алсын. Ресей болса, олар өздерін есін. Бізге келіп жеткен ештеңе жоқ. Ол біздің ақшамызға, халықтың жинаған ақшасына, салығына, соған алынатын дүние ол. АЭС салу мәселесі көтерілгелі бері түрлі жиындар өтті. Жалпы үкімет тарапынан сіздермен кездесулер болды ма, сіздердің пікірлеріңіз тыңдалды ма? Үкімет тарапынан енді үкімет басқарған азаматтар болмаса да, сол жақтан мамандары болды. Олар келгенде бізді жайлап, сендер көп мәселені көтермеңдер, бұның бәрі Қазақстанды жақсы болады деген алдап соғатын азаматтар болды олдай. Бірақ тікелей мына референдум ретінде, я басқа бір дөңгелек стол өткізейік, басқа бір жерге талқылайық бұл мәселе терең халықпен, халықтың аяқ жағына келгенде халықтың бәрі соған қалып тұрады ғой. 5-6 адам, 10 шақты адам тығылып алып, оята қағаздың бәрін дайындап, мына керемет болады деп ондай болмайды. Біз қарсы шықтық, мүлде қарсы шықтым. Мен өзім басымнан өткен, мен қазір 2-ші дәреже мүгедекпін өзім. Өзім сияқты бауырларым көбісі өмірде көрмей, балашаның қызығында көрмей ол дүниеге аттады. АЭС салу мәселесінде референдум өткізу керек деген бастама көтерілді. Оның алғашқы қадамдары да жасалған болатын. Біз білеміз, мына Балтық елдерінде осыған қатысты халықтың пікірі тыңдалды, халық дауыста берген еді. Сіздіңше неге Қазақстан билігі қазақ халқының пікірін тыңдауға аса ынталы емес? Қазақ балаларының пікірін тыңдағанда бізде оның басында, көшіптің басында тұрғанда зиялы қауым тұру керек қой бізде. Қарапайым азаматтардың бәрі күндегі тамағын семьясын қалай асыратын соны ойлап жүр. Әйтпесе бізде сол Прибалтика мемлекеттерінен ештеңе кеміз. Сол үкіметтің басында отырған азаматтар неге көтермейді? Халықтың бір ауыздан шығатын еді. Ол келешекте біздің өміріміз ғой. Біздің келешегіміз ол. Атом электростанциясы құрған деген, ал басқа дүниежүзіне қарасақ, ал мен талай жерде аралап жүрдім. Мен Қордай саласына Бішкек жаққа кетіп бара жатқанда жермен істейтін электростанциялар бар. Ал біздің мына Талдықорған жаққа бара жатқанда Арқарлы деген таудың ортасында орындар бар. Ол жерде жел 365 күн болса да соның бір 300 күнінде жел болады. Соның бар неге? Ол бізге экология жағынан ешқандай қадірде жоқ. Оны ешқандай зардап шегетін адам одан істемесі жоқ. Бүгін мына араб елдерінде де басқанда құмның ортасына қойғаны сол жермен істейтін электростанция тұр ғой соның бәрі. Неге соның бәріне бізге алып келмейді? Алғашыда АЭС-ті Ресеймен бірігіп саламыз деген әңгіме шықты. Кейіннен біз баспасөз бетінен оқыдық. Жапон қазақ компаниялары бірлесіп осы құрылысты биыл бастайды деген ақпаратта. Жалпы Фукусимадағы апаттан кейін біз ойлануымыз керек сияқты ма? Қалай ойлайсыз? Осыны тағы да биыл мына жыл сайын біз жапондардың елшілігіне барамыз, консульский отдел бар осы Алматы, соларға барып өзіміз көңілімізді басымыздан өткен мына Чернобыль апатын басымыздан өткесін жапон халықтың бәрі көп зардап шеккен бұның бәрі. Ал мен баспасөзден қарағанда жапондықтар көп дүниежүзінде бір мемлекет ішінде өзінің жерлерінде өте көп атомдық станциялар бар.
соң көнішін тұқтады. Ал Европа жаққа қарасаңыздар, Германия болсын, басқа мемлекеттер болсын, олар қазір атом электростанциясының жұмысын жауып жатыр. Не себептен? Қалып деген кішкене мына өзде кеңес одағында болған, Жапонияда болған Фукусиманың барын, соның тақырыпын шығарып тұрып, бұлар халыққа қауіп жағынан ойлайды, халықты ойлайтын, өзінің азаматтарын ойлайтын мәселесі мен айтып отырмын. Жапониядан ядролық қалдықтарды Қазақстанға алып келу деген әңгімелердің де шеті шықты. Жалпы осы Чернобыль ардагерлер одағының позициясы қандай осыған қатысты? Сіздер бір қарсы мәлімдеме жасадыңыздар ма осы? Қазір айтып отырғаным ол көп азаматтардың өзі халықты ойламаған, өзі қара басын ойлаған мәселе. Шынды айтсам мен оны. Халқы біреудің қалдығын, ядролық қалдықтарын бәрін өзіміз үйімізге әкеп, неге онда үйіне соңғы көмбейді апарып, тұрған жеріне. Үйі жайыза баршығыз, соның бәрі апарып, подвалына неге көмбейді соның бәрін. Ал тұра берсін, соған табылсын, ақшасын қалтасына салбасын. Қанчаға дейін өмір сүреді ол қалдықпен. Қазатомпром басшыларының бірі Валерий Шевелев АЕС-ті осы Маңғыстауда Ақтау қаласына саламыз деген мәлімдеме жасаған болатын. Жалпы Жаңаөзен оқиғасы әлі ел ішінен, ел есінен шыға қойған жоқ. Жаңаөзен жарасы ол бітеу жарадай. Осы бір маңғыстаулықтардың тағы наразылығын тудырады деп ойламайсыз ба осындай шешім? Наразылықтың әбден тудырады. Маңғыстауды өзі мұны қойған апреснетінің өзі өгізді. Енді Каспийді теңіздің судың бары тұзды. Сол себептен ол тұздың бәрі біз мен баяғыда бірнеше рет болғам. Ақтауда да болдым, Маңғыстаудың бәрін аралағанда. Үйдің жаңадан үй берілгенде үйдің ішінде үш краны бар. Мұздай су, ыстық су және тағы да техникалық су дейді. Оны кір жууға неге? Сол себептен. Енді Маңғыстау батыстың бәрі көрмеген өстіп деді ғой. Ол жағында адамда тұратын жағдайдың өзі қиындау. Суға жақын, мұнайға жақын тұратын адамдар. Қалай экологиясы қиын мәселе. Мидай бет қой оның бар жүрген. Әйтеуір өсетін бір түйе жейтін шенгелі бар. Содан басқа адам тұратын жағдай өте қиын. Су жоқ аяқта. Бірақ та бұның бәрі зерттеп өздерінше псевдо ғалымдар ғой айтып отырған. Маңғыстауда біздің балқашта келмейді. Бізге мүлдем қарсы мен оған. Мен айттым ғой, өзіміздің басымызда мен өзім қара домалақтардың бәрі көбісі жоғары жұлдыздардың бәрін өдінеге аттады. Өдінеге аттап үйде бала шағасы қалды. Басында отырған азаматтар ойлану керек. Жан жағына қарағанда қандай шешім қабылдамаса да халықпен бірге шешіп осы жерде тұратын келешекте ұрпақтар өсіретін адамдармен бір ауызды келісу керек. Уақыт бөліп сұрақтарымызға жауап бергеніңізге рахмет. Жақсы күндерде жолығайық. Сендерге де рахмет.